Ұлттар ұйымы адам құқығын қорғау комитетіне біздің әкелеріміздің жағдайы туралы хабар жетсе, оларды ЮНЕСКО ойланбастан қорғауына алар еді. Неге? Себебі біздің үйдегі бүкіл эксперимент әкелеріміздің үстіне жүргізіледі ғой. Тоқ, газ істемей тұрса, тиіспеңдер, қазір әкелерің кекесін көре салады дегенді естіген шығарсыздар. Папа, жеп көрші, ашып кеткен жоқ па деп те айтамыз. Әкелерің ұйықтап атқанда техлофос сеуіп шыға тұрсаңдаршы дегенді естідіңдер ғой. Өмірінде жалғыз келетін демалысында тұрсаш жабысып жата бермей дегенді естейтін солар ғой. Оның үстіне өзі жұмыстан за вредность алған сүтін өзі ішпей бізге әкеп береді ғой. Анда-санда отпускқа шығады, и то ол отпускты не маманың отпускымен туралайды, не ремонтпен туралайды ғой. Сіздер айтасыздар, қазір дүние жүзінде чипирование, айналайын әкелеріміз жарты ғасыр болды кодированиеден өтіп атқанына. Үйдегі бар кредит соның мойнында. Неге? Себебі біреу рисковать ету керек та. Көп әкелердің парақор болуына да мамалардың жұрттар ұқсап бір қолында тұрғанда қонышыңа басып асай деген әсер етеді ғой. Өз ақшасы